Ағымдағы жылдың 6 қыркүйек күні Павлодар қаласының нөмірі 7-ші, яғни Әбікен Бектұров атындағы мектепте қазақ аналары дәстүрге жол ұйымының бірлестік мүшелері қонақта болды. Мектепке Павлодар облысы Баянауыл ауданының тумасы, есімі аңызға айналған академик, Қазақ ғылым академиясының академигі, доктор, педагог, ғалым, профессор Әбікен Бектұровтың аты берілген. Мектеп биыл 2-ші жыл қатарынан жаңа үлгідегі жөндеуден өтіп, жаңа бағытта жұмыс жасап жатыр. Мектеп басшысы Асайынов Мұрат Бекенұлы өзімен бірге білікті маман Мәдина Дәркенқызы сияқты оқу тәрбие ісінің меңгерушілері бірге жұмыс қызмет атқарады. Бізді қарсы алған тәрбиесінің меңгерушісі Шыңғыс Мұқтайұлы болды. Отбасы күніне орайластырып, 10-шы сынып оқушыларымен ата-аналарды кездестіру мақсатында бала тәрбиесінің алтын қазығы туған ұясы екенін, оқушылардың сана сезімін дамыту, ата-ана мен баланың өзара түсініктерін арттыру, ата-ана, ұстаздар мен оқушылар арасындағы тығыз байланысты қалыптастыру мақсатында өткен отбасылық өнегесі, отан өнегесі тақырыбында қазақ аналары дәстүрге жол бірлестік ұйымының мүшелері бірге қатысып кездесу кешін ұйымдастырды. Павлодар облыстық қазақ аналары дәстүрге жол ұйымы мен әйел қажылар ұйымының төрайымы Абсатарова Айжан Әбілқайырқызы және Баянауыл бойынша қазақ аналары дәстүрге жол ұйымының төрайымы, мәдениет қайраткері, көркем сөз оқу шебері, режиссер Жанбайпаққызы Мәшім және қалалық ардагерлер кеңесінің мүшесі, көпбалалы шебер ана Данагүл Жүніс қызы Жүніс қатысып, отбасы құндылықтары туралы ойларын ортаға салып, ақыл кеңестерімен бөлісті. Қиыншылық көрген замандары солардың барлығын еске салып, дәстүр салтымызды еске салып, жастарды болашаққа өзінің дәстүр салтымен дайындайтын сондай бір бірлестік қоғам. Ол жай ашылып жатқан жоқ. Мынау бізде балалар қазіргі таңда қолдарындағы соткалардың арқылы біз көп шығанға шығып кеттік. Шығанға шығып кеткеніміз сондай, өздерінің бірінші дәстүр салттарын керек. Сендердің дәстүр салттарың арқылы қана сендер қалыптасасыңдар, өсесіңдер. Біреудің жоқ жыты тәлім тәрбие дейді ғой, дәстүр, салт дәстүріміз. Сендердің әрқайсың бүгінгі күні әр отбасының ерекшек өздерінің жолдарың бар. Бүгінде отбасылық құндылықты бүкіл халық елде осындай мерекеге айналдырды. Мектеп бітіріп табалдырықтан ұшып кеткенде өздерінің арман мақсаттары бар. Сол армандарымен оқуға түсесіздер. Ол оқуды бітіріп өз орындарыңды іздейсіздер, дұрыстар? Қазірден бастап сіздер түскеннен кейінгі өздерінің еңбек алдағы өмірге қадам басасыңдар. Сол кезде өздерінің еңбектерінде еңбек етімінде де өмір сүрдім. Қай заманда да 67-ге келемін. Міне, мынау түні бойы жүгіріп не жасайсыңдар? Бір-біріңді құттықтайсыңдар. Содан кейін әлгі бүйтіп тор түрлеп осылай өздеріңше қуанасыңдар. Бұл біздің дәстүр салтымызға жат нәрсе балалар. Ол жаңағы отты үрлеп өшіру деген, жанып тұрған отты үрлеп өшіру деген қазақтың ғұрпында жоқ нәрсе. Балалар, соны айтайын дедім сендерге. Ол отыңды өшірме деген бар қазақтың. Қазақ отты жағады, бірақ өзі өшеді. Өздігімен өшеді, сосын қайттан жағады. Сол сияқты жаңағы сен шырпымен жаққан отың өшпесін. Ал қазақта өмірі туған күн тойланбаған. Тойланған тек мүшел жасқа келгенде. Ақсақал болсын, жас болсын, неге осы мүшел жасқа келіп жатады, сосын анау бала бір жасқа келіп тәй-тәй деп басып жатады. Сол кездерде ақырын оның өзінде әлгі асыра сілтемей осылай тойлаған ақырына әкеледі дейді. Сосын атқа мінгенде киетін киімін дайындайды дейді.
біреуі тақиясын дайындайды, біреуі бөркін дайындайды. Міне осылай әкеп, жаңағы ұлды жағылғап тастайтын болған балалар. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дейді. Бірақ сол озығын ал. Оның ішінде білімді ғана алыңдар балалар. Шетелдің білімі керек бізге. Білімі орынды болса. ПГУ мен ПГП-ін осының оқуы да, сосын Астанаға Евразийский университетін соның оқуы жетеді сендерге. Сонда 9-ақ баламен өз районында 9 баламен екінші мектепті бірінші сынып ашқызғанбыз. Ол дегеніміз қай жоқ? Екінші сыныптан бұрын. Кіші отан отбасы, дәстүрдің бұл төл басы. Бір шаңырақта ұйысқан, туысқандар ордасы. Әдет құрып қазығы, рухани болған азығы. Ұлт болмысын сақтайтын татулықтың қоймасы. Жас ұрпақтың тұғыры, ғасырлар болған ғұмыры, аманат болып атадан сақтанып жеткен байлығы. Әкеге қарап ұл өскен, шешеге қарап қыз өскен, ата көріп оқ жонып әжәл дейін сезінген. Басында ұлдың бөркісі, сыңғырлап қыздың шолпысы, шаңырағышын көркейткен бұлдырлы сәби күлкісі. Әженің қолда матасы, ісінде болмас қатасы, тәлімді сөзбен атасы, әр кезде дайын батасы. Отбасы ошақ тірегі, әкенің мықты білегі, мейірім шуақ сәуле ғып, шашылған ана тілегі. Тәрбиенің ошағы, ананың ыстық құшағы, дайын болып өмірге, қияға қыз ұшады, ие болып ұяға, ұл бала жарын құшады. Ағаны жағалап інісі, әпкеге қарап сіңілісі, еркелеп бауыр өседі, әпкеден алып бір істі. Туған үйдің жылуы, бойдан еш кетпес қызуы, бар адами қасиет, нәрін алған тамыры, мемлекетке пара-пар болғанда осы отбасы. Ошақ қасы отбасы, өнердің болған ортасы, қайнаған дәстүр қазаны, салт дәстүрдің ордасы.